Әлемдегі соңғы әрі қызықты жаңалықты назарларыңызға ұсынамыз. Студияда Асылбек Таниар, кешарық. Азиядағы аз қалды. Қазақстан құрамасы жалпы жазғы Азия ойындарына 1994 жылдан бері қатысып келеді. 557 медаль жеңіп алған. Оның 155-і алтын, 158-і күміс, 244-і қола. 4 жыл сайын болатын байрақты бәсекеде ең көп медальді спортшыларымыз 2006 жылы Қатарда еленген, яғни 85 жылды. Ұлттық құрама командалық қортынды кестеде әр жылдары 4-5 орынға ие болған. 2018 жылы Индонезиядағы жарыста 9 сатыға жайғасты. Ал Азия ойындарының жалпы командалық есебінде Қазақстан 6 орында тұр. 1 сатыда Қытай, одан кейін Жапония, үздік үштікті Оңтүстік Корея түйіндейді.